мына жерде клиент отыратын, күтіп тұратын жеріміз, мына жерде охрана қоямыз. Мына жерден кірген соң ішіне кіріп, мына жерде қой сойдырып алады. Барлық талаптарға сай тұрғызылып жатқан бұл бекетте бір мезгілде 800 мың бас ұсақ малға дейін ұстауға мүмкіндік болады екен. Мұнда сойылатын малды және оның етін қадағалайтын ветеринар дәрігерлер, етті тексеретін зертхана мамандары да болады. Құрылысқа жауаптылардың айтуынша, шайынды судың жиналатын жері де жобаға сай жасалуда. Енді бәрі баяғыда сол частный үйде бар тұғын ғой. Ол бәрі кішкентай, мына қаланың ішінен сыртқа осы енді Шымкент 3-ші мегаполис болады деген соң, әкім айтқан соң осындай жер беріліп, сол біз шетке шыққан соң, бірақ осындай әлі кең бір гектарды жерге ешқайда жоқ. Енді Құдай қаласа өзіміз бірінші болып істеп жатырмыз. Естеріңізде болса, көктемде Дулати көшесіндегі жеке үйлерде мал союға тыйым салынған. Қала әкімі кәсіпкерлерді қолдап, кәсібін жалғастыру үшін арнайы жер телімін бөлген болатын. Себебі халық арасында сұранысқа ие тірлік. Мына этаж үйдегілер мал соямайды ғой этажда. Иә. Олар соятын орын керек қой. Иә, әрине. Сол қаланың сыртына сойып алып келетін жағдай жасаса болады. Конечно, дұрыс. Өйткені мал соятын жер қаланың ортасында болмау керек қой. Сөйтіп қаланың орталық көшелерінде енді мал сатылып сойылмайды. Бұл ең алдымен облыс орталығының санитарлық тазалығын сақтау үшін қабылданған шешім. Енді келешекте бұны болдыртпау, бұнда уақыт сұрап жатыр ғой, бір айды, бір жарым ай деп. Бір айдың бір жарым айында күтеміз, енді амал жоқ, бұл кісілер кәсіпкер ғой. Қолдау көрсету бізде енді кеп ұру емес, қолдау да көрсету жағы бар да, бірақ кеп түсіндіріп айтып кету біздің парыз міндет. Бекеттің құрылыс жұмыстарының басталғанына 4 айдан асқан. Бүгінде жеке кәсіпкерлер нысанды қоршап, мұнда келушілер үшін арнайы күту орындарын, намазхана, мал азығын сақтайтын қоймаларды да даярлап жатыр. Көп ұзамай 10 кәсіпкерден құрылған ұжым көпшіліктің игілігі үшін жұмыстарын бастағалы отыр. Оған қоса 30-дан астам жерлестерімізді жұмыспен қамтымақ. Нұрлан Күдерұлы, Константин Несіпов, Камиля Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.